Атырауда алғаш рет заманауи құрылғылармен жабдықталған маммологиялық орталық ашылды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында бой көтерген медициналық мекемеде жылына 8 мың келіншек тегін қызмет алады. Орталықтың басты ерекшелігі жайында аймақтағы әріптесім Динара Жоламанқызы жалғастырады. Дивира медициналық орталықтар желісі миллиметрде ісікті анықтайтын құрылғысымен ерекше. Атырауға енді әкелінген томосинтез аппараты қазір әйелдерде жиі кездесетін сүт безі қатерлі ісігін ерте кезден анықтайды. Ал қазір аты жаман ауру қыз келіншектерде 3-4 сатысында бірақ белгілі болады екен. Мұндай жаңа инновациялық тәсіл бұл дерттің алдын алуға үлкен мүмкіндік бермек. Открытие таких центров. Онкологтар алаңдататыны ауруды бірінші сатысында анықтау көрсеткіші өте төмен, тек 14% ғана. Сол себепті де өлім көрсеткіші азаймай тұр. Ал осындай маммологиялық орталықтар заманауи құрылғылар ертерек анықтайды. Елде мұндай 22 медициналық мекеме бар. Бұл Атырауда ашылып отырған 23-сі. Атырау облысы онкологиялық аурулар бойынша республикада 13-ші орында. Мұнда жылына 700-ден астам адам осы жаман ауруға шалдығады. 4000-нан астам науқас есепте, ал 800 әйел сүт безі ісігімен күресуде. Бұл мекеменің ерекшелігі бұл жерде ультрадыбыстық зерттеуде, рентген зерттеуде, компьютерлық томография зерттеуде, маммологиялық зерттеу, сонымен бірге томосинтез бен ПАК система арқылы байланыста болатын мүмкіндіктер бар. Ол деген біз Атырау өңірінде болған жоқ. Қазір заманға негізі сай, өз бүгінгі күнге талапқа сай өте қажетті, өте керекті жұмыс. Сондай 40 пен 70 аралығындағы әйелдер орталықта скринингтен тегін өте алады. Динара Жоламанқызы, Қанат Елеуов, Атамекен Бизнес, Атыраудан.